Біраз болма, шығып жүргенде программаны? Бір жыл болады, декабрьде. Да. Давайте. 1, 2, 3. Ордың ба? Нұреке, қош келдіңіз. Рахмет, Алмас. Бұл подкаст менің Астанадағы түсіріп жатқан ең алғашқы подкаст. Негізі осы уақытқа дейін Алматыда түсірген болатыныз. Есіме түсті, есіме түсті. Сен осының алдын сұрап жатырмын оны, қанша болды шығып жатыр деген. Ол кезде бір сен подкастың студияда түсіретінсің, қателеспесем, кім болды сенде қонақта? Так. Кімдермен болды? Есімде сен подкаст әртүрлі тақырыптар таңдадың? Ерболат Беделханмен болды, Мұрат Ишанмен болды. Сосын кіммен баламен болды 91-дағы. Сосын тағы кімдер болды? Ұмытқанмын. Сосын белгі бір тақырыптар талқылап отырды. Сен бір өзің емес қой, бірнеше адам отыратын еді. 3 адам болатынбыз. Қасында Диана деген досым болды, мен и қонақ. Диана. Диана Скатова. Иә, сол. Кстати, Диана Скатовасыз шығып жатқан алғашқы подкаст. Енді Диана Скатованы көрермендері. Ол қайда? Біз ұрысқан жоқпыз, біздің отношениямыз нормально. Ол Алматыда қалды. Иә, енді бұл подкастта жалғыз боламын, сондықтан енді көрмей кетіп жүрмеңіздер. А Диана үшін көретін бетіне? Диана, білмеймін. Басында Диана үшін көретін. Одан кейін ана неден ютубтан қарап отырасың, поисковый запростан. Бұрын Диана Скатова деп іздейтін. Одан кейін уже айқап подкаст деп іздеп бастады. Неге айқап деп қойдың? Бұрынғы неге бойынша ғой сол? Иә, журнал. Журнал бойынша қойдың ғой. Негізі айқап деп бұрыннан ойлап жүрген жоқ болған, подкаст жасау керек болды. Сосын отырдық дос балалармен мазгүл ойыштырым жасап қалай қоямыз оңай атқа бір құлағына бәлі болсын деп. Сөйтіп айқап деп бір бала. Бірақ білесің ба, Алмас, сен маған немен ассоциация болсын? Лимонмен, білмеймін. Иә. Лимон, сен... Менің компаниям бар. Қасында лимон тұрады, а? Туристический компаниям бар. Содан сен фейсбукта неден көрем ғой? Мен оқу бітіргеннен кейін, баған айттық қой, запись басталмай тұрып, журналистикаға оқыдым. Бірақ ана Манас Қайырдайұлымен журналистім ба деп сұраған кезде, мен ұялам деген сияқты ша. Ол былай болды ғой, оқу бітірдім, оқу бітіретін жылы бірден біз балармен бірге, өзіміз араласатын балар, бірден туристическая компания ашып кеттік. Ол кезде ол ниша бос болатын, вообще пустой болатын. И рейс алдықта соған кіріп кеттік, сонымен осы уақытқа дейін айналысып кеттік. Әлі де бар, иә? Әлі де бар компания. Мына рекламный интеграция ғой. Әлі де бар ғой, жұмыс істейді. Иә, әлі де бар. Төменде сілтемеден көріңіздер. Үлкен мереке алдында. Біз Жансейіт Түймебайұлының ашықат жолы өрек сияқты. Менде қарап тұрсам, бір 5 казгушник болған шығар осы студияда. Да? Диана Скатова казгушник, мен казгушник, сосын кім болды? Тоғжан Қожалы деген кісі болды, казгушник. Мұрат Ишан казгушник, Ерналмур деген досым болды, ол да казгушник. Сіз міне келе отырсыз. Реклама интеграция болу керек қол арымен. Казгуде бар ма студия бұндай? Бізде бар, я журфакта бар. Бар, я стиде қайын, бағдарлама шығарып тұрма тұрақты? Оны білмеймін, оны білмеймін. Бір әседесі қай ренжіп қалар. Онсыз да бір жайдарманды ренжітіп алдым оларды. Қазбеді ма? Иә. Бізде алдымызда ертең бірсі күні, қай күні шығатын білмеймін, бірақ бір-екі күнде бізде Қазақстан Сан-Марино. Және осы подкасты мен әдейі осы екі үлкен біздің тарихи финалдарын, екі финалдың алдында жазып отырмын. Әдейі осы студияға, осы футбол саласының эксперті сізді Нұрсұлан Құрман шақырып отырмын. Бүгін біз футбол туралы әңгіме айтамыз. Оның ішінде жалпы футболдың біздің мемлекет ретінде, ұлт ретінде, халық ретінде бір бірігуіне қалай әсер етеді. Сіздердің өздеріңіздің подкасттарыңыз бар, иә? Ермұхамед Мәуленнің подкасты бар, әртүрлі мысалы комментаторлардың подкасттары көп, иә? Басталды. Бірақ менің подкастым ары қарай футболдан басқа да тақырыптарға жүре береді, бірақ бүгін осы тақырыпты талқылағым келіп отыр. Орынды. Иә. Сұрақ. Күшті финалдар тұр алдымызда. Жалпы осы соңғы 2 айдан бері, осы Ирландия ұтқалы бері Қазақстанда бір. Данияны ұтқаннан кейін бітті бізде. Эйфория басталды. Бұл эйфория әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Және 21-не дейін бұйырса осы эйфорияның біз несін көреміз? Бүгін көретін боламыз, иә? Футбол. Бұл футболдың күші қандай жалпы? Ой, бұл футболдың күші... Енді бірінші кезекте финал ғой. Екі финал. Біз оны қатты алаңдап жүрдікті. қазір алаңдауға тағы да себептер пайда болып отыр. Бахтиор Зайнуллин жарақат алып қалды. Сан-Марино неліктен екенін білмеймін, оларда ешқандай бір шығуға жалпы мүмкіндікте жоқ қой, бірақ Қазақстанға өз мерзімінен тыс 2 күн ерте келіп жаттығу жасайын деп жатыр. Сосын Адиевпен сөйлескен кезде алаңда отырулардың тактикасы автобус болады деп, 10 адам қорғанысқа жатып алады деп. Жарайды, жатса жата берсін, бірақ бізде қазіргі таңда Сан-Мариноға қарсы қорғанысты бұзатын баяғы асқат тағы берген де жоқ. Ертең Бахтияр да болмайды. Самародов сарғағаз шықпайды. Басқатып атыр. Самародов шықпай ма? Сарғағаз ғой. Ол келесі ойынға. Иә, Словенияға шығады. Сарағаз алып тұстаған, сондықтан білмеймін мен. Оразовта да, Оразовта да. Жүз ойнайды Оразов. Әліпте. Ойнайды әліп жайын. Әліпте сарғағазды тұр ғой тоже. Жоқ, ойнайды. Исламбек Қуатпен осы кім ойнамайды? Самародов. Сондықтан мен жалпы алаңдауға көп негіз бар. Және екі финал бұрынғыдан да екі есе жауапкершілігі жоғары болайын деп тұр. Енді жарайды, Астана аренада бүкіл жанкүйерлер енді солдау билет алып қойды, жанкүйерлік танытып энергетика беріп, жанкүйерлік танытып Сан-Маринодан жеңерміз. Ертең Словенияға да шықпар жатырмыз. Бүгін айтпақшы виза алдым. Шенген. Бір жылға берді, айтпақшы мен таңғалдым. Мына паспорт, бұрынғы паспорт жоғалтылғаннан кейін жаңасын берсең бермейтін еді ғой. Бір жылға келіп тұрды, мен таңғалдым. Демек дұрыс адам болған екен ғой деп. Кейбіреулерге 2-3 күнге, 5-6 күнге бергендер, мен бірге өткізгендерге. Кітаптаға беріп, маған жаза. Сол сияқты, жалпы мен айтайын деген, Словенияға көп қазақ бар жатыр. Және шетелден де көп адамдар звондап бізге федерацияға билет сұрап жатыр. Енді ол жақта кәдімгі 27 мыңнан басталады екен билеттер. 27 мыңнан сұраса, қазақтар алып жатыр. Шет жағында нелер, секторлар, нашар секторлар. Сондықтан сәттілік, ең бастысы барлығы жұмыла көтерген жүз жеңілдейді. Бұл тарихи сәт. Мен бірақ сенем, Алмас, мен сенем. Өйткені бәріміз бара жатырмыз, энергетика бұл. Біз ашпыз ғой, Словенияға қарағанда біз Қазақстан ашпыз. Бізде мүмкіндік көп, және психологиялық тұрғыдан біз фаворит емеспіз. Біз керісінше аутсайдерміз. Психологиялық тұрғыдан аутсайдер болып ойнау жеңілдірек фаворитке қараған кезде. Мотивация көп болады. Мотивация көп болады, және қорғаныстан біз жақсы ойнаймыз. Артынша асқа тағы берген мен де сөйлестім, ол да барам дейді. Мен айтып жатырмын, сұхбат жасап жүрек нені алдында. Айтады, Нұрыс, ертең евроға өтейік, сол тойлап алайық, Словенияда артынша барамыз деп. Сеніп тұр деп тұр да. Тоқташ деміз. Иә, жақсы. Демек, Асқаттың өзі сеніп тұр. Және Асқат маған айтады, Нұрсұлтан, мен сенем, Словения бізден қатты-мықты команда емес, өз алаңымызда да ұтатын едік. Ойнап жүгіріп тұсауға болады ол балалар дейді. Сондай бір элементтердің барлығын бір пазл ретінде жинаған кезде, және президенттің өзі, Қазақстан футбол федерациясының президенті Адилет Назарбайлы маған да айтты, кеттік Нұрсұлтан деп, бару керексің, жүр. Мен алдында бас тартатып, өйткені мен негізгі қызметім футзал болғаннан кейін, мен футболға араласпай қойын қатты деп. Бару жүр дегесін, демек бәрін алып бар, бәрі бар жатыр да. Өте қызық болайын деп тұр, жалпы менің ойымша. Сондықтан, ал жалпы футболдың күші жайлы айтатын болса, осы ғой, осының бәрі күш қой. Мысалы, Астана арена толады, аншлаг, халық шулайды. Бұл футбол кәдімгідей еңбек етсең, футбол ойнасаң, және ойнамасаң да ақпарат көздері өзімен-өзі жаза беретін, балалар өзімен-өзі футболға бара беретін, бапкерлері өзімен-өзі пайда бола беретін. Сәл ғана қолдау білдірсең, сонда бір күш қой. Мысалы, мен айтайын деген Алмас, көп нәрсе айтуға болады, қысқа қайратын болсақ, біздің Украина елінде біраз журналистермен сөйлесем, сендерде евро өтті ғой деп. Езін евро өтті Украинада. Швейцариямен бірге өтті ма? Ол айтатта, Украинаны футболдан артық ештеңе біріктіре алмады дейді. Біз евро кезінде кәдімгі өзімізді, ұлт екенімізді, өзіміздің біртұтас ел екенімізді, бізден басқалар санасатындығын, тулардың көп болуы, біздің патриоттық сезім артты. Сол футболдың арқасы, одан кейін ешқандай дүние біз үйтіп серпілте алмады дейді. Сондықтан күш деген сол. Ол кәдімгі елді біріктіретін дүние. Артынша, мысалы, Аргентинаны қарайтын болсаң, кедей ел, кедейшіліктің төменгі сатысында тұр, ең азық-түлік тапшы, бай мен кедейдің арасы алшақ, экономика құлдыраған. Бірақ бір ғана футбол барлығын біріктіріп отырды. Бір ғана футбол, бір ғана адам, мысалы, 30 жылда бір туылатын оларда. 30 жылда құдай, бір футбол құдайын жіберіп отырды Аргентинаға. Сол сияқты бұл үлкен күш қой. Англияда да мысалы, қарап отырсаң, Англияда бұл кәдімгі өмір. Ендігі сұрақ, неге футбол осындай күшке ие болды деп ойлайсыз? Өйткені спорт, мысалы, бізде Қазақстанда министрлігінде тіркелген қанша 180 спорт бар ма? Анау спонсор ақша төлейтін, үстінде стриптиз де бар, иә. Сол осының ішінде футболдың болуы, неге хоккей емес, неге баскетбол емес, неге? Өйткені футбол ол ең қол жетімді спорт түрі ғой. Футбол, футзал. Бір доп болса? Бір доп, иә, қақпан бұрын тас қойып тойды. Сосын футболдың бұндай үлкен күшке ие болуына септігін тигізген FIFA мен UEFA-дағы кезіндегі ерекше жүйені қоюы. Кәдімгі экосистема құрып берген ғой. Экожүйе құрылған FIFA-да. Ол экожүйенің сен ішіне бәрі кіруге армандайды. Экосистема сен қалдың, сен шығып кетесің, сен оған қарамайсың ешқашан. Сондықтан өте мықты экосистема жүйе құрып берген. Анау ауылдағы Мавритания дейікші мысалы, Африкадағы бір ауылдағы жастар мен Түлкібаста ар жағында Састөбедегі жастар футболды бір ережемен ойнайды ғой. Бір законмен, бір правиламен, бір доппен, да, мысалы. Сонда жүйе құрып тастағанда ол төбеден айтады, бұл барлығы істейді, басқа біреулер шықпайды, жоқ, біз өзімізше футбол ойнаймыз, ешкім шықпайды. Барлығы бұл сондай күш, FIFA кезінде соны қойып тастаған, FIFA экосистема жүйені құрып берген, және ол барлығына ұнайды. Мысалы, және жүйе ол өте әділетті, да? Сен бұрыс нәрсе істейсің, сен дұрыс емес нәрсе істейсің, сен дисквалификация кетесің. Сен FIFA UEFA-сында ойын ойнай алмайсың. Ресей сияқты, мысалы. Ресей сияқты, иә. Кірамайсың, не істейсің? Сен мықты ел болсаң да кірамайсың сен. Қарулы күшің болса да сен футбол ойнамайсың, сен ешкім қабылдамайды. Қанша атомның ядровый реакторларың болса да ма? Иә, мысалы, қарашы, сондықтан бұл футбол деген сондай FIFA, UEFA-ның кезінде экожүйесі, және олар өте маркетинг жағына, менеджмент жағына бәрін кезінде құрып тастаған. Сен футбол жақсы ойнасаң, команда қалай құруға дейін бәрін жолын ашып берген де. Б лигасы, С лигасы, Д лигасы, бәрін сен дамуыңа. Командаң Еврокубокқа шықса ақша аласың, спонсор тартылады, бәрі бір-бірімен келіп тұрады. Соның арқасы, сол үшін футбол ойнайды. Хоккей мысалы, көп жерде мысалы күн ыстық, ол бір адамға сен $1,500, $2,000 алып бересің, кішкентай баланың өзінде. Сол сияқты қол жетімсіз ол. Ресейді күшті айтып қалдыңыз. Ресей, қазіргі Ресейдің мысалы футболы, қазір товарищи матчтарда Куба сияқты, Кениямен ойнап жүр ғой. Жалпы енді Ресейдің экономикасынан бөлек қазір спорты да қолдырауға кетіп жатыр ғой, иә? Енді ол экономикасы түсінікті, бүкіл әлемдік санкциялар, иә? Спортқа да сол келіп жатыр, келіп жатыр. Алдағы уақытта, енді біз соңғы рет 6-0 ма ұтылдық қой, бір Ресейден? Ресейден 0 болма. Как раз Тоқаев келді ғой, матчқа қарсы. Иә, сондай бір жағдай болып еді ғой. Осы Ресейдің футболы, енді қазіргі Қазақстан мен Ресей ойнаса, уже керісінше басқаша болады ғой. Ресейдің спорты бұл енді жеңіл атлетика бөліп жатыр. Біраз елде, біраз мықтылары ірі додаларға барамайды. Біраз мықтылары басқа елдің паспортын алып алған. Біздің Қазақстанның жүзудің өзінде бір жарты ресейліктер жүр ғой. Бәр кеткен, рекорд жоқ, өскелең ұрпақ жоқ, идеал тұтатын. Өйткені олардың алдыңғы негізгі құрамдары чемпионат Европаға, чемпионат мираға, олимпиадаға бармайды, жастар қызықпайды. Бүкіл бапкерлер құрамына, инфрақұрылымға жіберілетін қаражаттың барлығы, білесің, қай жаққа жұмсалып атқан. Сондықтан спорты, футболдың өзінде де, анау Газпром әйтеуір Зенит нелерді алып қалып отыр, анау жақтан Краснодар кішкене құтқарайық футболды деп ше, әйтеуір шоулар жасап, сөйтіп істеп отыр, бірақ көп легионерлер кетіп қалған, енді ақшаға құныққандар қалған, бразилиялықтар, сербтер сияқты. Оларға негізі қазір, мысалы, сол Бразилия, Сербия сияқты мемлекеттер, енді былай қараған кезде, баған Аргентина сияқты мемлекеттер, енді экономикасы дамымаған мемлекеттер, оларға жақсы ғой негізі, шыз онда жерге барып, жақсы ақша тауып алып, одан кейін 3-4 жылдан кейін қайтып келіп, бүйтіп. Иә, ол Ресей... Анда не сияқты болып қалды ғой бір, қалай еді? Папи сияқты болып қалды. Ресейде болды, мысалы, Кения бүкіл ел бас тартып жатыр ойнауға. Европа толыққанды бас тартып жатыр. Азияға барайын десе, Азия айтқан қаражаттарың болса келіңдер деп. Біз ойланып көреміз, жобаларымен келінді. Бірақ ол жақта мен сізге айтайын, Азиядан әлем чемпионатына 4 команда өтеді ғой, 5. Мысалы, Япония, Корея сияқты елдерге Ресей сияқты конкурент керек емес, олар қабылдамайды, бір ауыздан қарсы шықып дауыс беруі мүмкін. Өздерінің орындар азайып қалады ғой. Иә, сондықтан. Осы, бағана Азияны жақсы айттыңыз, бұрын мен қайып класс екен, ол бір 2008-2009 жылдар, сіз оны точно білесіз. біздің орталық Азия мемлекеттерінің арасында бір кубок болатын, сборныйлардың арасында. Алма ТВ кубогы. Шымкент Алма ТВ кубогы финалда Өзбекстан Қазақстан ойнап, Өзбекстан ренжіп қайтқан ба? Иә, ол негіз 1-2 жыл жүрді ғой, иә? Иә, 2 жылдық Алма ТВ-нің жобасы ғой. Одан кейін Өзбекстан болды енді Қазақстанға ешқашан келмейміз деп кеткен. Осы жақында ғана қайтадан Өзбекстан мен Қазақстан футбол федерациялары достасып, Ташкентте ойнады емес пе жолдастық кездесу. Осы орталық Азияның енді біз енді қазір мысалға президенттер үйінде бір кездесу жүрді ғой. Си-1 там Япониямен кездеседі, там Америкамен кездеседі, осы форматта. Негізі енді саясат қалай жүзеге асады? Саясат ол екі президент бір рет кездесіп, одан кейін кетіп қалғаннан кейін жұмыс басталады ғой, негізі төмен жақта басталады ғой жұмыстың барлығы. Ал спорт, мәдениет ол ең бір тығыз байланысты бір нелер, екі мемлекеттердің арасындағы бір байланысты орнататын ең күшті нелер, инструменттер. Осындай кубок, осындай мысалға орталық Азия кубогы деген сияқты бір жарыстардың пайда болуы қажет пе бізге? Өте қажет емес. Ол керек емес, ол Ресейдің өзі кіргісі келеді. Мен жалпы русофоб. Ана СНГ-нің несі бар ғой, кубок содружестволар. Жалпы Ресей енді мен кімге қай жаққа кім қалай хабарласып жатқанын айтпай қойын алмас. Бірақ Ресей мысалы сол Европаға есік жабылғаннан кейін, Азия бір аса қатты оларды күтіп отпағаннан кейін, олар осы достастық елдердің арасында кубок өткізгісі келеді. Біздің футзалға да хат жазады, федерацияға да жазатын рас, өткізейік өздерінше бөлек олимпиада өткізгісі келіп отыр олар негізі. Бірақ ешкім қабылдамайды, олар ары кетсе сол Қырғызстанмен, Тәжікстанмен жолдастық кездесу ойнап қайтады. Бізге қажет емес, біз болды 2000 жылдан деген сияқтылармен. Иә, біз болды 2000 жылдан біз Европадамыз, біз УЕФА-дамыз. Бізге болды УЕФА-дағы бүкіл стандарттарды қабыл алып жатырмыз. УЕФА санатындағы бапкерлерді дайындау керек. УЕФА санатындағы осындай U17, U19 сияқты жастарды тек қана сол Испания, Германия, кемі Венгриямен жолдастық кездесулер өткізу керек, солардың жарыстарына бару керек, Аякс, Милан, Интердің академияларында жүру керек, өзіміз академия салуымыз керек, Евраға жолдама алу үшін Евро командалармен біз сайысқа түсуіміз керек. Біз көрші елдермен олай ортақ бір кубок дым қажет емес, біз ол деңгейден өсіп кеткенбіз, біз бөлек қазір жағдайдамыз, бізге ол қажеттілігі шамалы. Мен жалпы мүмкіндік болса біздің қазіргі балалар, жасөспірімдер футболында жүрген командаларға да айтарым, жалпы тек қана Өзбекстан, Ресей, Қырғызстанға ғана барды жарысқа. Негізі болашақта мүмкіндік болып жатса сырт елдерге де шығып, шетелдің ары кетсе Түркия, одан ары қарай сол кәдімгі батыста, батыс деп айтылатын Европада ойнау керек. Болды. Біз керісінше қазір олармен ойнағанымызбен біз одан ештеңе ұтпаймыз. Олар ұтады. Олар тәжірибе жинайды. Біз тәжірибе жинамаймыз, бізде регресс болады. Ол мен жеке ойым, мен өзім көріп те жүрмін, білем де, ол жақтағы инфраструктураның құрылымды да. Иә, Өзбекстан футболы бөлек шығар, бірақ футболда алыптар туылады, дүниеге келеді, олар команданы алға жетелейді, бірақ ол бір жай ғана ұшқын сияқты болуы мүмкін де. Ал егер сенде жүйе болса, сенде стратегия болса, ол Германия сияқты саған Марадонна да керек емес, кез келген құраммен сен үнемі жартылай финалда ойнайсың да. Сондықтан бізге бір қашан Марадонна сияқты туылады деп, иә, жоқ, бізге кәдімгі қазірде үнемі ана кейсті айтады ғой, мысалы 19 көп айтады ғой, 19 миллион қазақтың ішінен бір 10 адам шықпады ма деген сияқты. Ана сосын Қытайдың премьерімен жауап береді ғой, 2 миллиард адам ішінде 11 Қытайдың футболшысы шыққан жоқ па деген сияқты. Иә, ол өте сәтсіз жүйе ғой, иә ол. Иә, сәтсіз жүйе кейстерінің арқасы. Мысалы Қытай дамытқысы келді, көп жерлерде халықты шақырды, ананы шақырды. Иә, шетелдіктерді шақырды, миллиардтап ақша, коррупция. Коррупция, сосын келісілген матчтар, беттинг көбейіп кетті, доғарып тастады. Сосын ең үлкен қателігі оларда бразилиялық ойыншылар Қытайда ойнап жүрген. Қытайдың паспортын бере бастады. Ол да қатты әсер етті. Сосын олар Қытай андай халық қой, тез арада бір жетістікке жеткісіз келеді. Бүкіл жерге полялар салып тастады дейді, бірақ оған бапкерлер дайын емес қой. Мысалы бізде айтады, кеше Азияда да сәтсіз өнер көрсетті деп, Нартай біздің бауырымыз ғой, енді депутат, бірақ қазгүден бері келе жатқан бауырымыз Нартай кеше мысалы ойбай көп қаражат бөлінеді, ойбай сұмдық, бірақ Азияда да жетістігіміз анау дейді. Сенің бапкерің әлсіз болса, сен одан да көп ақша бөлсең, сол результатқа қол жеткізесің. Бұл жерде главный, ең басты проблема ол бапкерлерде. Бапкерлер бізде қандай? Мысалы, олимпиада, чемпионат мира ненің алдында жүрсе, мысалы, боксер немесе жүзуші немесе каратист, кез келген спорттың түрінің адамы карьерасы аяқталайын деп жатқан кезде оған айтады, сен не істейсің ертең дейді. білмеймін енді бизнеске кететін шығар. Жоқ, бапкер болсай дейді. Жақсы, не істеуім керек ол үшін дейді. Ол айтады, барды ана қазақ спорт туризм академиясына барды, құжат тапсыр дейді. Ол құжат тапсырады, бірақ үнемі жарыста, сборда жүреді, оқуға бармайды ғой. Ол теория, ол педагогиканы, ол ештеңені үйренбейді. Ол карьерасы аяқталғаннан кейін дипломын алады, бапкер болып кетеді. Ал ол ешқандай ғылыми, теориялық практика алмағаннан кейін ол әшейін практик қой. Ол бір жылда сарқылады ғой, ол балаларды ештеңе бере алмайды. Біздегі қазақ спортындағы проблема сол. Ол футболда да бар. Барлығы ерте диплом алады, ертең на черный день бапкер болады, бірақ ода ғылыми жоқ, бітті таусылады. Оған сен миллиард бөлсең де ол ештеңе үйрете алмайды баласына. Ол фундамент жоқ қой. Ол айтпесе, ол бүкіл біздің құрамалардың барлығы сборда жүр. Испанияға барады, Анжаға барады, дұрыс тамақтанады, бірде витамин ішеді. Мәселе бұл жерде бапкерлердің әлсіздігінде. Бапкерлер жоқ. Бізде бапкерлер дайындаушы, мысалы, біздің федерацияның өзінде қазір сондай жүйелер болады. UEFA B категориясына үйретіп, Алмаю деген Алматыдағы университетте бапкерлерді дайындап, Кака оқыту. Соның кесірінен ғой. Соның кесірінен бапкерлердің болмағаны. Мысалы, Қытайда да сол дертке шалдық қой. Оларда бапкер жоқ қой. Бапкерлер құйды, полиян сала берді, бірақ оның бапкер жоқ. Оларға практик Қытай көп елге, шетелге барып жарысқа ойнамайды. Қытайға көп команда елдер келе бермейді. Өз сорпасында өзі қайнатты, қазанды. Бразилиялықтар сен дым шықпады. Мысалға, енді Азияның кейсінде Япония мен Оңтүстік Корея өте бір сәтті кейстердің бірі ғой. Енді түсінікті, олар бұрыннан батыстық менталитетпен, батыстық заңдармен, демократиялық заңдармен өмір сүретін мемлекеттер. Мысалы, Оңтүстік Корея, түсінікті, Американың несінде бақылауындағы болған мемлекет бұрыннан. Япония империя болса да, бірақ ол бұрыннан ғылыми дамыған мемлекет болды. Бірақ осы Қытайдан кейінгі былай Шығыс Азияға қарай, одан кейін Таяу Шығысқа қарай, біздің орталық Азия енді кішкене бір проблемнылау өмір. Ол жерде коррупция өте басым болады. Оның барлығына демократиялық институттардың әлсіз дамығанның... Оны да келтіруге болады. Демократиялық институттар әлсіз дамыған елдерде көп жағдайда сөз бен түсіндірудің не қажеті бар. Ол кезде болды. Көп жерлерде бюрократия алға басады. Либерализм болмайды, таңдау болмайды. Бір ғана жүйемен, мысалы. Жоғардан төмен қарай. Иә, көп карьера қуып келе жатқандарға балташа болады. Таңдау сенің қолында болмайды деген сияқты. Сол сияқты ғой, мысалы, енді қазір біз қай елдерді айтып отырмыз? Мысалы, қазір қарыштап дамы. Катарды алып қарайықшы, е? Мысалы, Катар әлем чемпионатын өткізді. Бірақ көп ең қымбат әлем чемпионаты болғанымен бір ерекше чемпионат болды деп айта алмаймын. Көп инфраструктура қаңырап бос қалды, бәрін жинастырып алды. Және Катарда одан кейін футбол дамып кетті ма? Есің жоқ бізде. Катар үлкен академияларды салып тастаған, бірақ олар қалай істейді, өзінің жергілікті халқы жоқ. Бүкіл елдерден балалар шақыратты. Пакистан, Индия. Иә, сол жақтан балалар шақырат, кейін көзге көрініп, жақсы футболист болады десе, паспортын береді ғой. Менің ойымша, Катарда футболдың дамымау себебі ақша көп, бірақ сол... База жүйенің болмағандығы. Болды, бостандық, білмеймін. Менталитет сияқты шығыстық. Сосын, мынандай нәрсе бар ғой, Нұреке, келісесіз ба? Енді Катар деген бай мемлекет. Өзінің халқы, енді коренной нациясы, арабтар, олар өте аз бағанағыдай, оларға тренироваться етіп, жаттығу жасап, отанына бетіп, формасын киіп алып, бір қызмет ету, мысалы спорт арқылы, бір аса бір қажет бір дүние емес. Себебі Катар бай, оларда мысалы не бар, возможность бар. Ал мысалға футболға, жалпы кәсіби спортқа келетін адамдар көбіне аш болып келеді ғой. Адамдар, әсіресе адамдар, мысалға боксты кім боксер болған? Боксер болуы да мысалға миллионер адам боксер баласын боксқа бермейді, былай қараған кезде. Кім боксқа баласын береді, ол бір үйінде бір 4 баласы бар, 2 баласы боксқа, 2 баласын күреске деген сияқты беретін адам береді. Өйткені оның тенниске, үлкен тенниске беретін возможности жоқ баласы. Осы оймен келісесіз ба? Келісем, иә. Онда ол бар дүние, оны келіспеске амал жоқ. Келісем, ол сондай. Аш болып келеді, кәсіби спортқа. Сол кезде ғана нәтижеге жетеді. Ол кезде нәтижеге жетеді. Енді бізде Қазақстанда тоқ балалар көп болғаннан кейін спорт дамымайды деп айта алмаймыз ғой. Бізде ашық бәрі, бірақ спорт жолғы нәтиже жоқ қой. Мәселе сода да, менің ойымша, қалай айтсақ болады, спортқа бір жоқ, спорт сүйетін жанына серік еткен ұлттар болады да. Мысалы мен Барселонаға барған кезде гостиницадан шықсам, біреу самокатпен кетіп, біреу роликпен кетіп, біреудің мына жерінде теннистік ракетка, біреу доппен, біреу баскетбольный доппен, біреу бір сквоштың несін алып кетіп бара жатыр. Бәрі анау алаң дворлар бос емес, спорт бәрі бір жерге барады да, біреу серфинг қалып. Біздің Қазақстанда жалпы андай не де ондай спорт сүйер қауым бар, халық спорт сүйеді, просто инфраструктура жоқ. Вот мәселе осында. Бұқаралық спорттың деңгейі төмен. Бұқаралық спорттың деңгейі төмен. Жоқ, бұқаралық спортқа деген құлшыныс мықты, болашағы бар, бірақ бұқаралық спортты екі есе дамытады және бұқаралық спорттан кәсіби спортқа көпір болатын бізде жерлер аз. Мысалы, футзал. Алмас, мысалы, футзал бұл кәдімгідей ең кедей спорт түрі ғой. Ең келе спорт түрі, спорт залда да ойнай береді. Бізде неге бұқаралық спортта футзал қаттанып кеткен? Футзалдан әуесқой лигалар өте көп, өзің білесің. Бізде соқтан шықтық мысалы. Өйткені ол ең кедей спорт түрі. Оған бір қатты қару жарақ кедей емес. Тек доп болса болды, команда экипировка киіп аласың, ойнай бересің. Бірақ сол бұқаралық спорттағы біраз дамығандың арқасында біздің футзалға Тоқаев, біздің футзалға Тұрсағұлов, біздің футзалға Оразов, біздің футзалға Кнауп. Оның барлығы қай жерде қалыптасты футзалшы болып? Бәрі әуесқой футзалда. Әуесқой бол бұқаралық футзалда, бұқаралық спорттан. Балалармен жиналасың, мың теңгеден жинайсың, тастайсың, залда арендаға аласың, сөйтіп ойнаған жігіттер ғой негізі. Сөйтіп барлығы кейін әуесқой командаларда ойнап жүрді. Кейін бұқаралық спорт бізде қаттанып кеткен, бәсекелестік өте көп футзалда. Соның арқасында аналар бәрі бапкерлер көре бастады. Бапкерлер көріп, кәсіби спортқа шақырды. Қазір барлығы ұлттық құрама сатында ойнайды. Сондықтан менің ойымша, дәл осылай бұқаралық спортқа акцент қойылса, мысалы Америкадағы мысалы ғой, баскетболистер қайдан шығады? Олар колледжден бастайды ғой, драфт болады, алады. Сондықтан бізге де сол бұқаралық спорт, студенческий лига, бізде негізі бәрі науқандық болып кетеді ғой, бір шаралар ұйымдастырса, мысалы бұқаралық спортты дамыту жылы деп жібереді, миллиардтаған бюджет бөледі. Студенческий лига деп бір мероприятиялар басылады. Әр вузда Алматының студенттерінің жарысы, Астананың студенттерінің жарысы, жарты жылда ана жарыс ұтып-ұтып шыққандар келетті, бір ойнайды, сонымен бюджет игерілді, бұқаралық спорт дамыды, болды. Келесі жылы бізде ауыл жылы. Иә, келсем, өткен мен де өзім жарыстар ұйымдастырамын, мысалы, бір компания бізге демеуші болады, қолдаушы болады. Ол компания болмаса, мемлекетке қатысты бір орган болсын, иә, күшті жарыс әдемі өтеді, ешқандай мін жоқ. Эффект алынады, бірақ келесі жылы сол жерде бұл дәстүрлі жарыс болады деп айтылады, бірақ келесі жылы ол жарыс болмайды, олар демеуші бола алмайды. Өйткені жоқ, ондай тұрақтылы жоқ. Бір реттік акциялар деген осы жерден шығады ғой. Жоқ, енді ол түсінікті ғой, енді ол кәсіпкер өзінің возможностьына байланысты не қылады ғой, әрекет етеді ғой. Онда келесі жылы дәстүрлі боламыз деп айтпа дейсің, біз биыл спонсор болдық деп айта сал болды. Келесі жылы енді сәттілік. Сондықтан бұқаралық спорт жағдайы басқа спорттағыларда да сонда бұқаралық сипат алатын болса, мысалы мен қазір қуантатыны бізде теннис, Рыбакинаның эффекті жоқ, үлкен теннис бұқаралық сипат алып келе жатыр. Астанада теннистік корттар бос емес. Стейтбол бұқаралық сипат алып келе жатыр, дамып келе жатыр. Демек ол болашақта бізде кәсіби баскетболда бір нәрсе бар деген сөз. Кәсіби теннисте бір нәрсе бар деген сөз. Бізде баскетболға да көп ақша салып көрдік қой, біз кезінде. Астана баскетбол клубының несінде форматына көп ақша салып. Нәтиже қол жеткіз алмады. Жоқ, бізге сондай фонда болып көрінеді, бірақ ол бөлінген қаражат, ол енді самұрық қазына бөлді ғой. Қазірден спорт қоры бөледі. Спорт қоры осындай мемлекеттік имиджге... Спорт қоры да ақшаны самұрықтан алды. Иә, сол ғой. Мысалы, ең көп ақша алатын ол, понятно, хоккей. Спорт қордан. Ең көп ақша алатын ол спорт қордан бізде не? Хоккей, велоспорт, велокоманда, жеңіл атлетика деген сияқты ғой. Солар мен кеше қарап отырсам, ең аз алатын сол баскетбол екен. Оған ренжудің де қажет жоқ, әйтеуір береді олар өмір сүріңдер деп. Олар ойнап жатқан легионерлер қара алып болғаннан кейін біз ойлаймыз, пәленбай миллионға батыр деп. Олар әшейін төмен сорттағы деңгейдегі, әйтеуір кәсіби спортқа бір икемі бар. Күшті тақырып бастадыңыз легионерлерге байланысты. Сіз футзал қауымдастығының вице-президентісіз ғой. Осы жайында әңгіме айтсақ, бізде легионерлер бар. Бразилиядан келетін, біздің тіпті ұлттық құраманың өзінде де ұлттық құрамада бесеуі бар. Бесеуі бар, иә, бар. Мен мысалы біз енді ұлттық құрамаға ана қайта Кениядан ба жүгіретіндерді алды ғой бізде. Осы Азиядан соңғы нәтиже күлкілі. Легионер ал, осылай ал, мысалы футзал сияқты ал. Точно ма? Точно алмасаң, алмай қой. Одан да сол ақшаны инфраструктураға сал, бұқаралық спорт дамытуға сал. Сондай бір не болу керек қой? Нақты бір позиция, нақты бір цель болу керек қой, мақсат болу керек қой. Мынадан мен енді ол түсінікті ғой, сен алып келетін адамыңды білесің ғой, қаншаға дейін шабатын. Ананды білесің, қаншаға дейін жүгіретінші, сөйтіп алып келеді. Мен сіз қазір ары қарай осыған дұрыстап айтуға. Бұл мәселе көрерменге жеткізетін нәрсе бұл. Иә, легионерлер маған бір ғана ұнайтыны, мен енді мысалға кімге Оразовқа подписымын да, мысалы Оразовты оқимын, Оразовты қарап отырамын, мысалы қаншалықты ол халықтың алдында кәдімгідей абыройы бар адам екенін білемін. Бірақ ол Оразов болмайтын еді, Дуглас немесе Игита қайратта болмаған кезде деген өзім ішкі ойым бар. Себебі енді Дуглас деген футболдың меркасымен салыстырған кезде Роналдо немесе Месси ғой, енді үлкен деңгейге салыстырған, футзалдың деңгейінде. Сенің қасында кім жүреді, например, Дуглас жүреді, сен оның қасында тренировканың өзінде де үйреніп аласың ғой біраз нәрсені. Ал мысалға Кениядан мысалға алып келген адамнан мысалға жүгіре алмайтын адамнан соңғы орын аласың. Азиядан алдында бозанып жатқан ба? Иә, не үйренесің мысалға. Осы жайлы айтып беріңізші, осы легионерлердің. Алмас, былай жасайды. Мен біздің көрерменге бұл подкаст қой. Кішігірім түсінікті болу үшін футзалда бізде қазір Қазақстан ұлттық құрамасының сапында 5 бразилиялық бар. Қазақстан паспорты бар, иә? Ол Игита, Дуглас, Лео, Эдсон, Тайнан. Бесеу. Бұл жерде жағдай, бұл нені кәдімі отдельно рилсқа бөлуге де болады ғой. Оразов болмайтын еді деп жатсың ғой, Игита Дуглас болмаса. Оразов болмайтын еді Кака болмаса. Кака Тұрсағұлов пен Оразовты қайратқа шақырып, қайратта бразилиялықтардың жанына қосқан, және арнайы жеке дара бағдарлама беріп, олардың біліктілігін, кәсібилігін арттырған Тұрсағұлов толық Тұрсағұловқа диета қойып берген, Оразовқа бәрі стандарт тактиканы түсіндіріп берген ол Кака, Қазақстан ұлттық құрамасының бапкері. Одан кейін барып Игита мен Дугластар. Каканың қазақ футзалының дамуына қосқан үлесі өлшеусіз әлі де жалғасып келе жатыр. Бұл жігіттерді біз точный деген себебіміз, мен кеше Какамен жолыққан кезде айттым, енді қазір тек ұлттық құрамаларды баптайды біздің. Ұлттық құрама U19, 17 деген сияқты. Мен айттым да, енді біз қашанғы, мысалы, осы жылы Ташкенттегі әлем біріншілігінен кейін Ташкентте әлем біріншілігі өтеді. Қыркүйекте. Бұйырса барып тұрмыз оған. Бұйырса барып тұрмыз, иә. Лео мен Дугласпен сөйлесіп едім, Кака олар осы әлем чемпионатынан кейін ұлттық құрамадағы карьерасын аяқтаймын деп жатыр ғой, шаршапты ғой десем, иә дейді. Одан кейін енді Эдсонмен бізде Тайнан қалады, Лео да аяқтайды. Бізде екі бразилиялық қалады. Сосын мен айттым, енді орнына та біреулерді аламыз ба дедім. Былай сұрадым, мен алған қаламаймын, аламыз ба. Нұрсұлтан деді, былай айтты, біз керісінше жастар дайындауымыз керек деді. Мұнда U19-дан бірнәрсе шыға ма дедім. U19-дағылы. Ол қаратта U19-дан шықпайды ештеңе. Тұрсағұлов, Оразовтар U19-дан көріп тұрған жоқпын дейді. Біз акцентті U17-ге қойымыз керек деді. U17-ден бір нәрсе құрастыруға болады. U17-ден толыққанды ұлттық құрама деңгейіне лайықты жастар бар, соларды біз пісіріп алып келуіміз керек деді. Ұлттық құрама деңгейіне. Біз не үшін не істеп жатырмыз қазір қауымдастық ретінде? Қауымдастық ретінде біз келесі жылдан бастап әрбір жоғары лигада футзал ойнайтын командада U19 емес, U17 құрамасы болу керек. U17-лер де ойнау керек. Бұл неліктен? Сонда біз, егер U17-ге акцент қоятын болсақ, бір 4-6 жылдай бізде кішкен тоқырау болады. Каканың өзі айтып отыр, біз әлем чемпионатынан кейін бізде Қазақстанда 4-5 жылдай кішігірім нокдаун болады, есеңгіріп. Тоқырау деп айтпай қояш, бір есеңгіріп. Мүмкін, мысалы, Тұрсағұлов пен Оразовтар арғары сүйреп кететін шығар команды білмейміз ғой, немесе біз білмейтін бір әуесқойдан біреу шығып қалар. Кезінде бәрі әуесқойдан шықты ғой. Бірақ Каканың пайымдауынша қазіргі таңда U17-ге акцент қоямыз. U17 2030 жылда дайын болады дейді. 2030 жылы біздің Қазақстан тұңғыш рет бразилиялықтарсыз паспорты бразилиялықтан Қазақстандыққа өткен дерсіз ойнайды. Таза қазақтармен ойнайды. Сол кезде ғана біз кәдімгі қазақтардан құралған футзал команда ел болады. Оразовқа қарасам, андай болатын сияқты, бір моментін күтіп жүрген адам сияқты бар ғой. Ертең Дуглас мысалға, Игиталар өзінің несін карьерасын аяқтаса, короче, қолға алам да, и как орындағы, Дугластың орындағыдай бір жігіттерді ойнатып, сондай. Жоқ. Дуглас пен Игита ол бөлек, ол феномен ғой. Дуглас сияқты тек Дуглас ғана, Дугластан басқа ешкім боламайды. Оразовтың қазіргі миссиясы бөлек. Оразов әлеуметтік желіде неліктен белсенді болып жүр. Оразов неліктен біз көтермелейміз, неліктен біз көптеген бағдарламаларға шығарамыз, неліктен оған акцент қойып сұхбат аламыз. Өйткені ол қазақ жастарын насихаттау, футзалды насихаттау және жастарды тарту, міне Оразов сияқты тұлға болуға болады деген сияқты. Партияға кіріп кетпесінші бірақ. Мен өз білемін. Дәурен кішкене жасқан шақта ол сөйлей алмайды. Оны бірақ тоже ашып жатырмыз. Қазір мен осы қауымдастық елі бүкіл ойыншыларға айтып жатырмын. Медийный болыңдар, медиадан бас тартпаңдар, әлеуметтік желілерінде белсенді болыңдар. Барлығын қолымнан келгенше кейбір ойыншыларды мен кейбір компанияларға амбассадор қылып беріп жатырмын да. Мақтанған емес, амбассадор ол жақтан олар табыс алып жатыр. Сонда танымалдылық артып жатыр. Тағысты әлеуметтік желі болсын, басқа жағынан белсенді қылып жатырмыз. Сондықтан біздің балалар медиа болған сайын, өткен оларға қазір смартфонда тұрған кішкентайлар қызығады. А егер олар медийный болмаса, смартфонда отырған балалар кішкентай олар үшін Дидар Сыдықпек идеал болды. Дидар Сыдықпек, МФЛ, SD Family деген командалар. Олар енді сбитый летчик қой, кезінде футболист боламаған балалар, енді досым ғой енді, ол түсінеді деп ойлаймын. Өңкей андайлар, блогерлер, футбол ойнап жатады ғой. Ана профессионалды түрде... Иә, профессионал. Балаларға дұрыс бағдар керек та, Оразы Тұрсағұлов сияқты бұл. А олар медиада белсенді болмағаны кейін, олардың смартфонына бағана медиа футболда жүргендер кіреді та, не футболист емес, не блогер емес, не өнер адам емес, әйтеуір кәсіпкер деп айтады. Сондайлар, опа, мен осындай боламын деп блогер болып кетеді та, мысалы. Сондықтан мен... Жоқ, негізі өте жақсы дүние, өйткені self-made тұр ғой, мысалға, Оразов дегендер, Тұрсағұлов дегендер, енді мен колледжден бастап ойнап, одан кейін, мысалға, профессиональный уровеньге дейін жету ол. Және бір жандардың, мысалы, контрактісте жақсы қазір мысалы, жақсы өздерін көрсетті, қайратпен контракт жақсы табыс алады. Ал мен айтайын, Игиталар кезінде Қазақстанға ең алғаш рет пәленбай жыл бұрын кішкентай жасында 17-16 жасында, 18 жасында ма келген Қарағандыға көшіп келген, Қарағанды тұлпарда $100-200 ойнаған айлығы. Енді қазір содан оның айлығы қасына бір тағы 3-4 қос. Сондай болып кеткен. Енді қараңыз, бізде кез келген адамды, енді бір жан Оразов түсінікті, қазір енді елдің аузында, футзалда алған кезде. Бірақ бізде осы біреуді мойындау үшін міндетті түрде шетелде сен нәтиже көрсетіп көлу керексің. Деген бір ой бар бір. Димаш Құдайберген сияқты мысалға. Енді осы соңғы сұрақ болсын, осы бір жан Оразовтың, Тұрсағұловтың, мысалы жастары, мысалы бір-екі жылдан кейін 30-ға келеді. Шетелге шығып 2-3 жыл ойнап келуге мүмкіндіктері бар еді ғой, неге оны қабылдамады деп ойлайсың? Мен сұрадым Дәуреннен, бірақ екеуінің мысалы агенті Сирила, бразилиялық агент. Мүмкіндік болды оларда, кеткісі де келді. Бірақ Қайрат оларға жақсы ұсыныс контракт ұсынды, олар шетелге кеткен жоқ, қалды. Мен ойымша олардың менталитетінде, ішкі менталитетінде де ойлаймын, олар туған жерінен алысқа кеткісі келмеді. Бір, екіншіден, осы жақта туған туыстары, тумалары бар, және Алматыға үйреніп қалған комфорт бар, және Қайратты ойнап отыр ғой, Еуропадағы топ командада. Қайда барамыз? Сол үшін қақ бетті деп ойлаймын, бірақ менің ойымша Оразов Тұрсағұловтардың ол жақта көп Альберт бар, Ақбалық, тағысын тағы балалар бар. Мүмкіндік болған жағдайда Испанияда, кемі Ресейде ойнап келген дұрыс бір-екі жыл. Бірақ бұл Оразов пен Тұрсағұловтың оқиғасы емес. Бұл оларға арналған биография емес. Басқалар, кейінгілерге. Оразов пен Тұрсағұлов болар Қайраттағы Димаш Сүлейменов пен Серік Жаманқұловтың орнын басқан екі қазақ. Бұлар солай қалу керек, бұлардан кейін тағы екі қазақ шығу керек. Бұлар миссиясы сол. Ұлттық құраманың бет әлпетін қазақ қылып тұр, және қазақтар футзал ойнайтынын көрсете білді, және қазақ жастарына футзалдағы бағдар бола білді. Основной игрок ойын 5 адам ойнайды, 4 адам ойнайды ғой. 4+1 түсініксіз да, кім асының екен түсініксіз болып қалады, өткен тез-тез ауысып отырады ол. Футзалының форматысында. Негізгі Қазақстан ұлттық құрамасының негізгі құрамы, бірінші төрттігі ол Игита, Оразов, Дуглас, Тұрсағұлов, Тайнан ба? Негізгі ең өте оптималды төрттігі Игита, Дуглас, Тайнан, Оразов, Тұрсағұлов, е. Солай, е? Солай. Енді подкастымызды аяқтайық. Да, өз бітіп жатыр ма? Жақсы. Нормально болды ма подкаст? Нормально болып жатыр. Соңындағы Сан-Марино мен Словенияға өзіңіздің болжамыңызды айтасаңыз. Болжам. Сен де нені жарнамалайын деп жатқан жасыдар ма десең? Жоқ, онда ештеңе жоқ. Жоқ, әрине оның өзі. Ол туралы да бөлек әңгімелесеміз. Кәсіби спорт, егер олар кетсе, кәсіби спорт өліп қалады біздің Қазақстанда. Қазспорт жабылып қалады ғой. Сондықтан нормально вещь. Менің айтайын деген болжам, Сан-Маринаны жеңеміз. Словениядан жеңілмейміз. Бірақ қазақ жанкүйер ретінде біз Словенияны жеңеміз деп айта берген енді. Анау жеңіліп қалады деген ең біздің қазақ үшін қорқынышты болжамды айтпай қойын, көңілден шықпайтын. Мен мына Финляндияны жеңдік қой. Сол Финляндияның алдында болжам жасап едім, мен Финляндияда ұтылатын шығармыз деп айтқам сторийді. Бәлеге қалдым ғой. Жақсы сөз жарымыз жеңеді деп айта берейік. Көп-көп рахмет. Бұйырса екі үлкен тарихи финал ойындары тұр. Қазақстанның құрамасына сәттілік тілейміз. Сіздің жолыңыз болсын. Аман есен Словенияға барып қайтыңыз. Сіздің де бір неңіз ғой. Енді біздің Қазақстандағы алғаш рет YouTube желісінде подкаст, футбол тақырыбындағы ақпарат, талдау, талқылауды ашқан біз ғой негізі. Одан кейін қазір бәрі аша бастады. Қазір мен TikTok-та қараймын, өте көп. Біз сол жолды сап бердік деп айта аламыз ғой. Ол негізі қазақ контент үшін жақсы емес пе? Әрине жақсы. Бірақ сапалы болсын дегіміз келеді ең басты. Иә, ең басты. Сол көп-көп рахмет. Бүгінге осы. Сол.